Ассалому алейкум. Бүгінгі басты тақырып адамзат қоғамындағы бір жағынан аса күрделі, бір жағынан аса нәзік мәселе дін турасында. Өйткені еліміздің дін істері және азаматтық қоғам министрлігі дін саласындағы мемлекеттік саясаттың 2017-2020 жылдарға арналған тұжырымдамасын қарап жатыр. Бірақ қазақ қоғамында бұған қатысты пікір алағұла, қолдау да қарсылық та байқалады. Ал билік не дейді? Қонағым дін істері және азаматтық қоғам вице-министрі Берік Арын. Қош келдіңіз. Қош болдық. Берік Сақпайұлы, қазір дін саласындағы мемлекеттік саясаттың жаңа тұжырымдамасын таныстырып жатсыздар. Бұл құжатта радикал діндердің алдын алу үшін нақты қандай тетіктер қарастырылған? Енді біріншіден жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз ғой, дін саласы деген өте нәзік, өте сезімтал сала. Сондықтан да еліміздің қай бағытта дамиды, болашақ бағдары осы дін саласына қалай өрбейтініне байланысты, көп жерде байланысты болып келеді. Енді жалпы дін жағы тұжырымдамаға келсек, 2 мамыр күні үкімет отырысында дін саласындағы Қазақстан Республикасының мемлекеттік саясаты 2017-2020 жылдарға алдағы саясатының тұжырымдамасы мақұлданды. Бұл енді біздің тәуелсіздік жылдарында алғаш рет бұндай тұжырымдама қабылданып отыр. Бұның басты мақсаты неде? Енді дін саласы деген енді орында тұрған жоқ. Тәуелсіздік жылдары бойы бұл көптеген өзгерістерге ұшырады. Өкінішке орай әлемде болып жатқан мысалы келеңсіз оқиғалар, осы дін саласындағы деструктивті діни ағымдар біздің елімізде тысқары қала алмады. Қазір қоғамымызда жекеленген азаматтарымыз мысалы осы дінге қатты бой ұрып, деструктивті дін ағымдардың жетегінде кетіп, еліміздің зайырлық қағидаттарын мойындамай, еліміздің сан ғасырлар бойы қалыптасқан салт-дәстүріміз, рухани құндылықтарымыз, мәдениетімізді мойындамай, басқаша өздерінің бір идеологияны алып келіп, бізге енгізгісі келеді. Сондықтан да бұл салада біз мемлекеттік органдардың өзара іс-әрекетінің бір жүйесін жетілдіруіміз керек деп ойлаймыз. Сонымен қатар еліміздегі жаңағы зайырлық қағидаттары мен зайырлы өмір сүру үлгісін насихаттау, ары қарай дамыту, әрине азаматтарымыздың ар-ождан бостандығын қамтамасыз ету, көп этносты, көп дінді мемлекетіміздегі дінаралық татулықты сақтау. Осы мақсаттарды көздеп отырмыз. Енді теріс ағымның жетегіне кеткендердің қолға қару алып, таяу шығыста, жалпы басқа елдерде талқан таусылған біз жақсы білеміз. Енді әбден еркінсіген соң радикал топтарды тәубесіне түсіру үшін енді ата заңның біраз заңына өзгерістер енгізілді. Тіпті азаматтықтан айыру жазасы күтіп тұр. Бірақ дегенмен де Берік Сақпайұлы, оларды заңмен сабасына түсіреміз деу былай айтуға оңай болғанмен атқаруға ауырлау шаруа. Бұл тұрғыда жалпы идеологиялық тұрғыдан қандай жұмыстар жүргізіліп жатыр? Жаңағы айтып отқан тұжырымдаманы шеңберінде, соны жүзеге асыру шеңберінде біз биылғы жылы Қазақстан Республикасының осы кейбір заңнамаларын атап айтқанда дін саласы, діни бірлестіктер және діни қызмет саласындағы кейбір заңнамалық актілерге өзгерістер мен толықтырулар өзгертуді жоспарлап отырмыз. Соның шеңберінде көптеген мәселелер қаралатын болады. Соның бірі жаңағы мысалы шетелге өз бетінше діни білім алуға кеткен азаматтардың сол шетелде діни алу реттеу, үрдісін реттеу. Енді ақпараттық түсіндіру жұмысына келсек, қазір бұл өте бұл жалпы негізі бір жолға келтірілген мәселе. Қазіргі таңда елімізде 300-ден астам ақпараттық түсіндіру, насихаттау топтары жұмыс істейді. Өткен жылы бұл жұмыспен еліміздің 2 миллионнан астам азаматы қамтылды. Биылғы жылдың өзінде 500 мыңға жуық азамат 1 тоқсанда ғана бұл жұмыспен қамтылды. Бұл жұмыстың шеңберінде азаматтарымыздың діни сауаттылығын арттыруға, ұлттық құндылықтарымызды, мәдениетімізді дәріптеуге, насихаттауға үлкен көңіл бөлінеді. Сонымен қатар діни теріс ағымдардың жетегінде кеткен азаматтарымызды оңалту, оларға түсіндіру арқылы
дәстүрлі ортаға қайтару бағытында үлкен жұмыс жүргізеді. Бұл бағытта мысалы көптеген өңірлерде шапағат, ақ ниет, нұрлы білім, шаңырақ сияқты ақпараттық түсіндіру оңалту орталықтары жұмыс істейді. Мысалы бұл жұмысқа сонымен қатар кеңінен мысалы Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы да тартылған. Мысалы биылғы жылғы 1-ші 90-ның өзін алсақ, осы жаңа оңалту орталықтарының жұмысының нәтижесінде түзеу мекемелерінде отырған 180-ден астам азаматымыз, аса діндар 300-ден астам азаматымыз дәстүрлі ортаға қайтып келіп, діни фанатиктер ғой былайша айтқанда, радикалды ойларынан қайтқан. Енді діни мұсылмандар діни басқармасының ақпаратына сәйкес, былтырғы жылы олар 500-ден астам адамды осы дәстүрлі ортаға алып келген. Сондықтан енді осы ақпараттық жұмыстың арқасында қазірде қоғамымызда біз байқап отырмыз, өңірлерден түсіп жатқан ақпараттарға сүйенсек, жалпы қоғамда жаңа радикалды ойларға деген бір қабылдамайтын пікір қалыптасқан. Оларды қайтып, бұл жаңа атқарылып жатқан жұмыстың нәтижесі деп ойлаймыз. Берісақ Байұлы, осы жерде білім туралы айтып қалдыңыз. Жалпы діни білім алуға ынтық жастарды шетелге жіберу немесе оқу мәселесінде де талап біраз артып отыр. Қай елдерге жастарды жібермейсіздер? Оқуға кететін жастарға нақты қандай талап қоясыздар? Енді жаңа заңнама шеңберінде көптеген ұсыныстар түсіп жатыр. Енді мысалы мүлде мемлекеттің немесе діни басқарманың рұқсатынсыз ешқандай шетелге өз азаматымыз діни білім алуға кетпесін деген. Жалпы осындағы елімізде бекітілген, ресми тіркелген діни бірлестіктер жолдамасыз деген. Енді біздің ойымыз, енді біз бұны қазір қалай, бұл заңға қалай енетінін әлі пысықтау керек, өйткені бұл азаматтардың құқықтарына байланысты. Дегенмен біздің ойымызша бастапқы діни білімді, орта және жоғары білімді біздің жастарымыз елде алса деген ойымыз. Елде алып, сөйтіп жаңағы олардың дінге деген өзіндік бір көзқарасы, жаңағы өзіміздің дәстүрлі дін, ханафи мазхабы деп атырмыз, немесе басқа діндер өзімізде соны алып, бойына сіңіріп, жат идеологияға қарсы бір иммунитет өз қалыптасқан кезде барып, ары қарай білімін жетілдірем десе, ол жаңағы діни басқарма жолдамасымен барсын деген сондай ойлар айтылып жатыр. Енді біз оны қазір пысықтаудамыз. Сонымен ол енді болашағы заңында өзінің бір өрінісін табады деп ойлаймыз. Жақында мемлекет басшысы дін басыларын тағайындаған кезде айдың күннің аманында қара жамылған қыз келіншектер мен балақтарын шолтитып кескен жігіттер, яғни қауға сақал өсірген жігіттеріміздің осы дәстүрімізге жат екенін айтты, іс-әрекеттерінің. Жалпы осылармен, дәстүрді бұзатындармен күрес қалай жүргізіліп жатыр? Бұл елбасы айтып кеткендей, жаңағы өткен жолы біздің министр де бұл сұраққа жауап бере келе айтты. Бұл жалпы бұл азаматтардың жаңағы қара жамылуы, шолақ балақ шалбар киюі немесе ұзын күрек сақал жіберуі, бұл сыртқы атрибутикасы. Негізгі мәселе олардың санасында. Олардың ой сезімінде, өйткені олар сол арқылы өзінің біздің мысалы мемлекетіміздің құрылымды мойындамайтын, зайырлық құрылымын мойындамайтын, біздің ұлттық дәстүрімізді, мәдениетімізді, рухани құндылықтарымызды мойындамайтын көрсеткісі келеді. Сондықтан да ең бірінші әрине бұл жаңағы ақпараттық түсіндіру жұмысы арқылы жүргізіледі, оларға түсіндіріп, ортаға қайтару, оған еріп кетпейтін адамдарға бір иммунитет қалыптастыру. Ал енді жаңағы тікелей киімге келсек, бұл мәселе түрлі елдерде, біз қазір түрлі елдердің тәжірибесін, заңнамасын зерделеп жатырмыз. Мысалы, Европаның көптеген елдерінде бетін толығымен немесе бір бөлігін жабатын киімдерді тыйым салу ретінде заңдар қабылданып жатыр. Бұндай заң мысалы Бельгияда, Швейцарияда, Балтық елдерінде, Испанияда, тағы бір елдерде бар. Тіпті Европаны айтпай қояйық, мысалы мұсылман елі Марокко. Өткен жолы, осы бір-екі ай бұрын, Марокконың ішкі істер министрлігі шешім қабылдап, үкіметті қолдап, мысалы ол елде паранжаны сатуға және өндіруге тыйым салды. Олар бұны жаңағы осы киімді пайдаланып, қылмыстық әрекет жасауға
бір мүмкіндік береді деп есептейді. Сондықтан да біз де бұл мәселені зерделеп жатырмыз, қарап жатырмыз, ұсыныстар түсіп жатыр. Содан тағы бір қосып кетер, мысалы мен өзім Мысырда бір талай жыл елші болдым да, сол жерде мысалы Аль-Асқар деген әлемдік ислам орталығы бар. Бүкіл мұсылман әлемі мойындайды. Бірақ мысалы сол сол Аль-Асқар орталығының шейхтерінің мысалы жаңағыдай күре сақал жіберіп немесе шолақ балақ киіп жүрген біз мен өз басым көрмедім. Сол дінге үйрететін адамдарды. Сондықтан да бұл мәселе таза исламға жалпы, жалпы қоғамнан қатты бөлектеніп, анау мұсылман, анау кәпір деп осылай адамдарды алалау көбейіп кетті қазір бізде. Тіпті олардың жүріс-тұрысынан, сөздерінің өзінен кәдімгідей агрессия сезіліп тұрады. Кәпірлерді аямау керек деген бір қаныпезде бір топ пайда болғандай қазір бізде. Жалпы неге біз құқықтық тұрғыда жұмыстарына тоқтау сала алмай отырмыз? Әлде арабтармен ара бұзылады деп қорқамыз ба? Бұл мәселе ода емес. Жаңағы сіз айтқандай, мынау кәпір, мынау дінсіз деген мысалы ондай тікелей алауыздыққа тартатын, шақыратын әрекеттер болса, ол біздің заңнамаларымызда бар. Егер ондай азаматтар болса, олар тікелей заңнамаға шеңберінен жауапқа тартылады. Елімізде мысалы тәкфир уәл хиджра деген, мысалы террористік ұйым деп таңылып, аты айтып тұрған тәкфир, жұртты кәпір қылу. Сол ұйым мысалы тыйым салынған. Оның өздеріңіз білесіздер, қазір құқық қорғау органдары, қауіпсіздік комитеті бірталай азаматтарын еліміздің түкпір-түкпірінде ұстап, жауапқа тартып жатыр. Ресей, Тәжікстан, Өзбекстанды қалай? Міне, қазір біздің елімізде көп айтылады. Ана елі жапты, мына елі жапты. Шындыққа келсе, сіздің айтып отырғаны салафизм ғой. Ал салафизм, мысалы, ол бір идеология. Біз шетелдік заңнаманы зерделедік. Салафизм, как осындай діни идеология ретінде тыйым салынған әлемде бірден бір ғана мемлекет бар, ол Тәжікстан ғана. Ал басқа елдерде әлемде ол тыйым салынбаған. Бірақ енді Тәжікстанның осы мәселені түпкілікті шешіп кетті деп айта аласыздар ма? Мыңдаған астамы шетелде жүр, жаңағы террористік ұйымдар қатарында жүр. Өз елінде де діни ахуал толық шешілді деп айта алмаймыз. Сондықтан да бұл әлі жан-жақты қаралу керек. Жалпы салафизм деп қалдыңыз ғой, еліміздің бірқатар өңірлерінде осы ағыммен санасы уланған жастардың қатары көбейіп барады. Кейбір деректер бойынша 10 мыңның үстінде деп айтылады. Бұлардың нақты санын анықтау енді мүмкін емес шығар. Жалпы мұндай ағым еліміздің қай өңірлерінде қазір күшейіп тұр? Енді бізге мына өңірлерден келіп түсіп жатқан ақпараттарға жүгінсек, бұл енді батыс өңірлерде тараған, оңтүстік өңірлерде тараған, тіпті осы мысалы көрші осы облыстарымызда да бар. Енді бұл жерде санын әрине анықтау қиын. Дегенмен қазір мысалы жалпы бір сонда анықтайтын бір ортақ методика қалыптастырсақ па деген ойымыз бар. Ол жаңағы тек сыртқы атрибутика емес, ол бірнеше факторлардан тұрады. Соларды қарастырып жатырмыз. Бексақбайұлы, жалпы экстремистік, террористік идеологиялар тарату үшін қазір ғаламтор мен әлеуметтік желілер кәдімгі таптырмас құралға айналды. Бұл салада қауіп-қатердің алдын алу үшін не істелініп жатыр? Енді бұл салада түрлі мемлекеттік органдар өз құзырет шеңберінде мониторинг жүргізеді әлеуметтік интернет кеңістігіне. Біз өз жағымыздан да жүргізіп отырамыз. Мысалы, өткен жылдың өзінде ғана 15 мыңға жуық интернет ресурстарға сараптау жүргізіліп, оның 1500-ға жуығы бұл құқыққа қайшы, заңға қайшы деп табылды. Биылғы жылда бұл жұмыс жалғасты. Мысалы, жылдың басынан бері шамамен 1600 сондай интернет ресурстарға сараптама жүргізіліп отырмы, жүргізіліп, оның 300-ден астамына жаңағыдай осындай заңға құқыққа қайшы деп таптылдық. Сондықтан да олар біз тиісті органдарға жібереміз, олар бұғатталып отырады. Енді мінекей бізге берген уақыт аяқталып қалды. Соңғы сұрақ болсын. Қорытындылай келген кезде енді осы жаңа саясаттан біз не күтеміз? Қоғамға не береді? Енді ең біріншіден бұл қоғамға тұрақтылық. Біздің бар мақсатымыз еліміздің қазіргі осы тәуелсіздікте жылдарында қол жеткізген басты жетістіктеріміздің бірі ішкі тұрақтылық, дінаралық келісім, соны нығайту. Ал оған біз қалай жетеміз? Оған біз ең біріншіден заңнаманы орындалуы барлық азаматтарымыздан, діни бірлестіктеріміздің бұлжытпай орындауы. Сонымен қатар біздің ойымызша, мына біздің көп ұлтты, көп этнос, көп конфессиялық мемлекетімізде осы зайырлық үлгі
соны бірден бір кепіл деп есептейміз. Өйткені біз бұл жерде мынау дін, мынау дін деп соны жақтап кетсек, онда біз өзіміздің келісім тұрақтылық жоғалтып аламыз ба деп ойлаймыз. Осы ретте мен бір айтып кетейін деген, осы мүмкіндікті пайдалан. Қорытынды. Біз қазіргі мысалы сарапшыларымыз көп айтқан кезде, біздің министрлік заңнама қабылдаса, мешітке кіргізбейтін болыпты, намазға жібермейтін болыпты деп айтып кетеді. Біз ондай бір дінге қарсы ешқандай шара қабылданбайды, бір дінге қатысты шара қабылданбайды. Біздегі басты мақсат бүкіл халқымыздың, азаматтарымыздың мүддесін тепе-тең қорғау, тепе-теңдігін сақтау. Түсінікті. Рахмет. Қоғамда өткір тұрған мәселеге қатысты басты тақырыпқа келіп сұхбат бергеніңізге рахмет айтамыз. Жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Рахмет. Қадірлі көрермен, бүгін бізде басты тақырыпта қонақ болған дін істері және азаматтық қоғам вице-министрі Берік Арын болатын. Зейіндеріңізге рахмет.